Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Гүлфия. Бүгін сіздермен өте дәмді, дәруменге толы салаттың жасалу жолымен бөлісемін. Бұл салатқа 3 қана ингредиент қосылады, ол піскен қызылша, изюм және грек жаңғағы. Енді салатты дайындауды бастаймыз. Піскен қызылшаны үкіштен өткіземіз. Кез келген үкіштен өткізе берсеңіздер болады. Осы каналымда түрлі салаттардың, тәттілердің және тамақтардың рецептілерімен аптасына 2 рет бөлісемін. Сондықтан осы видеоның астындағы подписация кнопкасын басып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Қызылшаны үкіштен өткізіп, шетке алып қоямын. Енді осы қызылшаға грек жаңғағын қосу үшін қазір ұсақтап тураймыз. Мен пышақпен осылай бірнеше бөлікке бөліп ұсақтап аламын грек жаңғағын. Салатқа керекті ингредиенттердің мөлшерін осы видеоның астына жазып қоямын, сол жерден көріп дайындасаңыздар болады. Мені грек жаңғағын турадым, ұсақтадым, мен осындай болып шықты. Енді қазір салатты дайындауды бастаймыз. Үкішпен туралған қызылшаға изюмді, ұсақтап туралған грек жаңғағын қосамыз. Қалауларыңыз бойынша қаймақ қоссаңыздар да болады бұл салатқа, бірақ мен майонез қостым. Салатты жақсылап араластырамыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер осы салатты. Барлықтарыңызға ұнайды деген ойдамын, себебі мен отбасыма дайындаймын, өте тез бітіп қалады, балаларға да өте ұнайды, дәруменге толы, өте дәмді салат. Және осы салаттың үстіне мен грек жаңғағын салып қоямын әдемі болу үшін. Енді өз қалауларыңыз бойынша әдемілеп қойсаңыздар болады. Егер осы рецепт ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.